басталса бисмилла мен дастан басы. Ал енді біз шығатын асқар осы. Ассалаумағалейкум текті елім, тарихта тамып кеткен тасқа жасы. Өзгеден қорғайтығын өз ұлым деп ақынның сендерсіңдер баспанасы. Қос қолың мен қошеметті қылшы елім, айтыстың шыққан кезде қос баласы. Тарпаңдайын тартылып келгенімде тағдырымды талқан қып тастамашы. Майлы ет жегендей қып майлы сөзден майғұдықтың асатсын жас баласы. Қазақта елордалар көп болған ет, өткенге бір үңіліп рас қарашы. Тәуелсіздік алғанда ағалматы атанған алашымның бас қаласы. Одан кейін арқаға көшіп келді Астана, ол қазақтың жас қаласы. Қарағандым бірақ та жай қала емес, тұлпардай сауырына басқан қамшы. Осы жерден әнші мен ақын туып, төл өнердің басталған бастамасы. Мыңдауды екі ақ сөзбен айыралған Қазыбектей қазақтың бас бабасы. Тәттімбет мұра қылған тәтті күй бар, және де Маясардай хастанасы. Найманбайдың әсеті ән салғанда айналған адамдардың дос қағасы. Әр сөзді әдебиетке қазық болған Қасымдай қара сөздің қасқабасы. Айта берсең күн ауып түн батадау, Қарағандым өнердің расталасы. Құдайдан құрсағына құттарған Қарағандым төл өнердің астанасы. Әгім, ой рахмет, қолдап отырайық ақындарды. Мен емес баратығын алаң ойға, жиылды кіл жүріктер бұл маңайға. Ішінен Мұхтардайын нән бұйырды сынаса, Құдай өйстіп сынамай ма? Өзім сынды арықпен шықсам деп ем, бұл күнде табылатын сыңар қайда? Ақындардың барлығы тең-теңімен шығып жатыр ағайын бұл маңайға. Алмаған тежелавес бұйырыпты, жұптағанда қараған бұлар қайда? Жұптаған айтпайдайын ағам бекен не жазып қойып едім бұл ағайға? Әкесі тілегендей ақын болса, қасиет қаннан барау сірә бойда. Әй бірақ оған несін сескенейін, бал едім оқсап өскен бұда байға. Өздеріңдей қолдаушым тұрған кезде ақының айдаспанға шығармай ма? Шын жүйрік артық етсіз болушы еді бұл болса, май жинапты тұла бойға. Қамататтай қампиып келгенінде қам сорпасын шығарсан жыламай ма? Күштеген білектеме жүректе деп ұлағат қып кетпеп бет олабайда. Сондықтан қарап тұрар жағдайым жоқ, ер жігітті тек майдан сынамай ма? Тамыры терең кеткен бәйтеректе Алладан жазым келсе құламай ма? Әгигәгім, әгигәгім ай. Қалайсың Мұхтардайын мес қарыным, ас болмас бұл балаға бес қабының. Бұл күнде тесік қалта студентсің, қомағайы сенсің ау апшагының. Өз тамағын тауысып өзгелердің тостағын, бос қалмауын тілейтін тостағының. Бес адамға ас қойса жалғыз өзің түк қалдырмай жейсің ау ет қамырын. Студенттер тымарық келуші еді оларға, ұқсамайдау еш тағдырың. Қарының дарыныңнан ұзын келіп бұл күнде кештің қандай дост ағылым. Аппетитің безлимит сияқты ғой, тоқ қарын боп келді ме доп қарының. Студенттер атына кір келтірген Мұхтардайын құлыңды кеш тәңірім. Әгейләдім, әгейләдім. Ау айналайын төрехан, шап түсірме бекер құныңды. Шыға сап семіз дедің ау, түсінбедім мұныңды. Олы рас семіз толықпын, бет қайттың дұрыс мінімді. Семіздігім ағайын, шыға берді ау алдымнан, айтайын кімге мұңымды. Тижыла вестек бояд салмағымды саған, салғам жоқ ар жағың сенің білінді. Тәңірім кешір дек бояд,
Мұхтар деген құлыңды өзі балың өзіңге табаның тасқа тілінді. Тиіссекен деп отырым қармағыма ілінді. Тиісуге шаман келгенде көтер аларсың сынымды. Қарнымды менің сөз қылмай төре хан неге айтпайсың? Шетелге кеткен қызыңды қыстеке болған ұлыңды. Іштегі боқты аңдымай төре хан неге айтпайсың? Ей шап! Тарам-тарам болған дініңді терминеттің арасындағы майымды менің сөз қылмай төре хан неге айтпайсың? Шала жансар туған тіліңді. Сауат ашумен табысқан, әліппемен алысқан, саға дейіп басқарған неге айтпайсың білімді? Қазыбектің тойында қарнымды менің сөз қылып келтірдің ғой жынымды. Семіздікті сөз қылмай семіз сөйле төре хан жігітең жайсаң ілімді. Биіктен сөйле бектердей, бектердей сөйле алмасаң көрсетпе маған түріңді ауай. Ау төре хан айтып жатыр салмақты ой, айтайын төре ханға арнап бір ой. Құдайға шүкір қазір азат елміз ұлдарың тек азатан арнапты ғой. Бірақ төке тегін сенің сәбеті бет, таразыға бұл мұқтар салмапты ғой. Еліміз тәуелсіздік алған менен тегіңіз тәуелсіздік алмапты ғой. Көңіліңнің көтеріп саталы бой, бауырым айтып беттің қата бір ой. Мұқажан көңіліңнің көлеңкесі сөздеріңнен білініп жатады ғой. Атамның есімі Совет болса ол енді заманының атауы ғой. Советтің нәрселері мұқ деді деп әке шешең аңыз қып жатады ғой. Сұмдардай соқтық башы советтерге, советский нәрселері сапалы ғой. Әгейгәгім, әгейгәгім, ай. Қайғы қылып байталды бастан бөлек, қисық сөз айтып беттің қасқан не деп. Ата жауым секілді атамды айттың, асқарлап кеудетісің аспанда бет. Отан жайлы сөз қозғар жерге келіп, атам жайлы айтқаның ластауы боп ет. Осында да қаншама атаң отыр қолдауға, қошеметпен қошеметпен қосқан көмек. Ата көріп оқ жонған ұлан десем, аға жыр естіп қалдым достан бөлек. Айтар болсаң орыстанған ата жұрттай, әңгімені ағытпай астарлы көп. Мысалы Петропавл Павлодар бар, қамауда ұстап отқан қасқамды көп. Бізде де Федоровка, Михайловка атауларының барлығын растау керек. Мықты болсаң осыны неге айтпайсың? Термелетіп салғанша дастанды көп. Өткенің тек кітапта қалғаннан соң шекпенін көк көздердің тастау керек. Атаның есімімен күресуді ата жұрттың есімінен бастау керек. Әгейгәгім, әгейгәгім, ай. Ал жетеді ақынғайға хабар анық, бұл мұқтар тыңнан ойлар табар анық. Доғар айы қайсты деп қалдың ау, ойлама бет қайтты деп шабаланып. Қырғы жүр қолтығыңнан кіріп шығып, демеймін оларды біз табаладық. Өзбектер қақпан баспас қасыңда жүр, өз ағам деп мінгенін тағаладық. Жылмайып жілігіңнің майын сорған, қойныңда қытайың жүр сағананық. Күйе боп қазағыма құда болып, тамырыңды дәл басып табар анық. Орыстанып кеткенім аз болғандай, ұрпаққа сақ қарайық балаға анық. Балашаға бақа жаян жекпетпесін, Қытай түбі әлегін салар анық.
уы жоқ зияны жоқ дегенменен кесірткіде шегініп шабар анық. Сырмағының астына кірген жылан күндердің күн өзіңді шағар анық ай. Ау жаратқан ұмытарсың еңді анық, бойдағы қасиетіңмен киеңді алып. Қытайға кетіп жатқан қыздарың бар, жүзіңе жағып беттау күйіңді анық. Қытаймен құда болсаң жетсерсің, биеңді алып тауысар түйіңді алып. Қызға қырық үйден тыйым салмасаңдар, Қытайдан отырасың жиен бағыбай. Ал ал енді мұхтар балаң көк көрлесін, тойларың құтты болсын деп келгесін. Осы менен айтысты доғарайық, қазыдағы ағалар шет көрмесін. Алайым осындай той көбірек боп, Құдайым тыныштықты көп көрмесін айым.